құрметті көрермендер облыс өзендеріндегі су деңгейі туралы ақпарды назарларыңызға ұсынамыз қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорны екінші төртінші сәуір аралығында күн райы он бес жиырма градусқа дейін жылынатынын хабарлады сондай ақ өзен арналарының қарғын суға толуына байланысты мұздық орнынан жылжи бастайды деп күтілуде өзендердегі су деңгейінің көтерілуінен су тасқыны болуы ықтимал бөрлі ауданы кеңтүбек ауылындағы утва өзенінің көтерілуі салдарынан мұндағы гидробекетті су басты қазір бекетке жол жоқ ал яны январ ауылы маңындағы жайық өзені 23 сантиметрге көтерілген десе де алаңдауға еш негіз жоқ көшім ауылында да осы жағдай өлеңті төзені бойында жағдай тұрақты жалпақтал ауылындағы қар өзенінде су деңгейі 44 сантиметрге дейін төмендеп мұздық орнынан жылжып шекті межеге таяған чепатрева ауылы быковка өзенінің бойындағы белес ауыл аумағында деркөл 3 сантиметрге көтерілді бұл қалыпты су деңгейінен 20 сантиметрге көп тасқал деркөл өзенінде су деңгейі 12 сантиметрге төмендеді ал чувашка ауылы маңындағы шаған өзенінде мұз кептелісі пайда болды